Тәуелсіздіктің тозығы жеткен Шымкент қаласындағы Абай ауданына қарасты тәуелсіздікке 20 жыл ел мекеніне қойылған атау соңғы жылдары жөндеу көрмеген. Демеушілердің есебінен қойылған ескерткіш тақташадағы әріптердің қирағаны былай тұрсын, қақпадағы аялдамада құлаудың шақ алдында тұр. Ел мекенге жауапты мамандардың сөзінше атаудың белгісі тек демеушілер есебінен ғана жасалатын көрінеді. Ал округке жауапты маман бұған дейін де бірнеше рет көтерілген мәселе жақын арада шешіледі деп сендірді. Жаңартуға мүмкіндік болғанда осы атау бойынша бізде қазір Абай ауданында өздеріңіз білесіздер, коммуналдық мекеме ашылған орталық. Солардың қызметкерлерімен бірлесе алдағы уақытта жұмыс сапасын келтіретін боламыз қайта. 15 жұмыс күн ішінде. Осы жылға 250 аялдама берілген деп айтылған, негізі осы жылға Құдайға қарастырылып отыр деп айтты. Сол заявка бойынша осы жаққа да сұрағанбыз біз аялдамалар бойынша. Қалай бізге транспорт басқармасынан беріледі, солай біз ұсыныс тастағанбыз осындай жерлерге аялдамаларды орнату бойынша. Біздің өзіміздің округта 12-сі деп айтылған.